Сәлем достар, баршаңызға бүгін сіздерге хамир хасиб тағамын ерекше тағам ретінде ұсынамын. Бұл расында ерекше тағам, жасап көріңіздер, өте дәмді тағамдардың бірі. Ұнымыздың үстіне бір жұмыртқамызды салып, жылы суымыздың үстіне шай қасықпен тұзымызды салып, жақсылап тұзымызды ерігенше араластырып, ұнымыздың үстіне құйып, кәдімгі мантының қамырындай етіп қамыр илейтін боламыз. Мінекей, мен қамырымды илеп болдым. Енді ішіне салатын салмамызды дайындайтын боламыз. Осындай фаршымызды дайындап, және күрішімізді пісіріп аламыз. Жуамызды осылай турап алатын боламыз. Осындай майда етіп турап аламыз. Барлығын осындай фаршымыздың үстіне салып, және үстіне шала піскен күрішімізді бір қайнатып алсақ болады, немесе қайнаған суға бұқтыртып алсаңыздар болады. Етіміздің үстіне салып, және дәміне қарай тұзымызды, қара бұрышымызды салып, барлығын жақсылап араластыратын боламыз. Енді иегі қанып тұрған қамырымызды жаятын боламыз. Кәдімгі мантының қамырындай етіп жайып аламыз. Мен қамырымды екіге бөліп алдым. Жаюға кішкене оңайырақ болу үшін. Осылай мантының қамырындай етіп, жұп-жұқа етіп жайып, әдемілеп, осылай етіп кесіп алатын боламыз видеодағыдай. Барлығын осылай төртбұрышты етіп кесіп, жайып, фаршты салатын боламыз. Ішіне салатын салмамызды осындай тек бір бұрышына ғана салатын боламыз. Ортасына емес, бір бұрышына ғана. Және видеода көрсетілгендей осылай орап шығатын боламыз. Өте оңай жасалу жолы. Енді мантыдан қарағанда әрине оңайырақ. Жасап көруге сіздерге кеңес етемін. Алдағы уақытта бұдан да күшті видеолар салатын боламын. Менің каналыма тіркеліп, қолдау көрсетуді ұмытпаңыздар. Осындай мантаварка ыдысымызға осылай салып, 40 минут пісіріп алатын боламыз. Енді біз қызып тұрған табамызға майымызды құйып, кішкене жуамызды салып, және өткіштен өткізген сәбізімізді салып, томат пастамызды құйып, осылай бір бұқтырып, піскенше бір бұқтырып қайнатып алатын боламыз. Үстіне қалауларыңыз бойынша аскөк және чеснок салсаңыздар да болады, сарымсақ. Мен осылай ұсынсаңыздар да болады. Мен бұның барлығын қазір блендердан өткізетін боламын. Біздің ерекше тағамымызды батырып жеуге кішкене сол маған ұнайды, осындай рецепт. Енді осының барлығын сіздерде үйде блендер болса, осылай блендермен езіп алсаңыздар, өте керемет, өте дәмді болады. Егер блендер болмаса, осылай ыдысқа салып ұсынсаңыздар да болады. Барлығын блендермен осылай езіп, біркелкі болғанша өте дәмді болады, және балалар бұны сүйсініп жейді. Мінекей, осындай болып шықты. Қалауларыңызша үстіне аскөк салсаңыздар да болады. Біркелкі етіп барлығын араластырып, дастарханымызға, біздің ерекше тағамымызға
ортасына қойып қонақтарыңызға, үй іштеріңізге ұсынсаңыздар болады. Батырып жеуге өте ыңғайлы және дәмді болады. Мінекей достар, менің тамағым дайын болды. Ерекше тамағым. Осылай жасап көруге сіздерге кеңес етемін. Өте дәмді, өте оңай жасалу жолы және ерекше тағамдардың бірі. Жасап үй іштеріңізді қуантуға кеңес етемін. Жасап көріңіздер. Ауызашарға мен жасадым. Өте дәмді тағамдардың бірі болды. Сау болыңыздар, астарыңыз дәмді болсын.